Біз енді Қазаннан бетінде мында өзі біз ауыл жеріне деп көшкен едік. Сафиннар ғайласы Қазаннан Кіші Қобан ауылына 3 жыл ілік көшінген. Саф хауада яшарбыз деген үмітіміз оқланмас бұғай дилер. Мында көшкәшсен қазір бізге айттылар, то, что вот көп этажлы юрттар бұл айында. Но көңілге, конечно, ятмай бікте ұшамай. Ауыл жері боларға тиісінде менім шәлей. Вот, шәхәр ол бары бір шәхәр дальше боларға тиіс. Неден ауылдан енді. Кіші Қобан ауылы янында яңа тұрақ комплекс болашағы турында сөзлер көптен юриди халық. Оның проектін интернетта көргенлер. Бұ документ 2016 жылғы дилер. Әмі былтыр аңа өзгәріш кіртілуі ашықлана. Ең бірінші бізге әйткәннәр еді үшішәр этаж бола деп, шушы йыртлар. Хәзір мында 12 этаж бола дейділер. Кім аларға вообще рұқсат еткен, аңнамайбыз біз. Но алар айталар, біз сізден рұқсат сұрамайбыз, біз сіздің білен только советуемся. Вообще, если рассчитать, что сколько там планируется жителей, ол тұрақ комплекс 24 мың кішілік дейлер. Демек, мындағыл бүкілер болашақ, машиналар көбейешек. Проект бойынша Махаон үзәне тұрақ комплексы міне шушында барлыққа келешек. Жәмәғәт тыңлауларында түзуші ұйышма уәкілі хәбәр етуінше, олар береде 70 йұрт түзірге жиына. Барысы да 12 қатлы, хәм фатирларының 80% бір бөлмәлі болыр деп планлаштырыла. Нәтижеде Кіші Қобан ауылы халқы 24 мың кішіге артырға мүмкін. Бұл шырақта ауыл Қазаннан бір нәрсесі білән де айырылмайшақ бетте жерлі халық. Шуңа олар көп қатлы йұртлар түзілішіне қаршы. Мұның турында жәмәғәт тыңлауларында да айткәннәр, тек біздің фикір біркітмеге кіртілмеді де береді яшәушілер. Халық айткенше, оларға яңа объектның макеті де көрсетілмей. Біздің Кіші Қобан ауылына кірген Зур Қобан ауылы жерлігі генерал планының 12 кіші қатнашында расылануын білдік. Әбит бұл тұрақ пунктта мінгілеген кіші ешедейлер. Береді яшәушілер сөзінше жәмәғәт тыңлаулары турында оларға олдан хәбәр етілмеген. Шуай болмастан бар бір ес кішілеп жиылып, көп этажлы илерге қаршы юқ деп айттылар. Хәм міне шул слушаниенің решениесінде анда бар бір юқ деп әйтілмеген, единогласно 93 кіші юқ деп әйтті деп әйтілмеген, язылмаған. Көп қатлы йыртлы тұрақ комплекс түзілешек ұрын кадастр картысында ауыл жерлері боларақ тіркелген. Демек, тұрақ йырт түзірге ярый. Берді әліге түзіліш ішлері башланмаған, әмі юл енді солынған. Тек ауыл янында көп қатлы йыртлар түзірге ярый мысың? Рұқсат етілсе, неше қатлыны? Мұндай түзіліш үшін нинди документлар керек? Бұл сұрауларны біз білгішке юлладық. Все зависит от того, каков проект планировки этой территории. Территорияның план проектын қорғаға керек. Әгерде бұл жерлер Лойш районына кіре екен, оның территория планы схемасына өзгеріш кіртілерге тиеш. Көп фатирлы, көп қатлы йұртлар үшін мақсус орын белгілеу мүхим. Бұл участоктың да план проекты болу шарт. Бұл расланған шырақта ғана түзілішіне башларға ярай. Түзіліш ұйышмасының мындай документлары бар ма? Олар расланған ма? Неге 24 мың кішілік тұрақ комплексіне ауылға шулай яқын етіп түзірге жиыналар? Бұл сұрауларын Лайыш районы башқарма комитетіне юлладық. Береде хат білен жауап берділер. 191 гектарлы Махаон үләне деп аталған комплекс түзіләшек жер шәхси милік болып санала, оны нешік файдаланырға екені хужасы өзі хәл ете. Тұрақ комплексінің проекті бойынша йыртларының ең биігі 12 қатлы болашақ, бүгінгі проектіні растау үші тоқтатылды. Яңа тұрақ комплекс түзілішіне қоршы болған Кіші Қобан ауылы халқын башқарма комитетті әліге бір мәлімет білен тынышландырдылар. Бекілер болыр деп қорқасы юқ, бері де істеме юллар салынашақ дилер. Лайыш районынан Рания Абдрахманова, Алмазы Ядинов, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы.